Балалар, бүгін біз ерекше саяхатқа шығамыз, ғарышқа ұшамыз. Қазір бәріміз зымыранға отырамыз. Тіземізді сәл бүгеміз, дайындаламыз. Енді кері санаймыз. 5, 4, 3, 2, 1. Ал енді біз ғарышқа жеттік. Ғарышта бәрі ерекше. Мұнда салмақ жоқ. Қолдарымызды екі жаққа жайып, жайлап, баяу қозғалайық. Назар аударыңдар. Алдымызда ғарыштағы кедергілер кездеседі. Егер мен планета десем, қолдарыңды кең ашасыңдар. Жұлдыз десем, жоғары секіресіңдер. Комета десем, тез еңкейесіңдер. Ал робот десем, қатып қаласыңдар. Дайынбыз ба? Бастаймыз. Планета! Жұлдыз! Комета! Робот! Жарайсыңдар! Біз барлық кедергілерден өттік. Енді жерге түсеміз. Орындарымызға жайлап отырамыз.